Бизнесті жүргізу оңай емес. Бәсеке жоғары және тәуекелдері мол салада бұл әсіресе қиын. Дегенмен де тұрақты кірісі бар үнемді бизнесті құруға болады. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Сатыбалген Алпамыс, мен қаржы орталығының өкілімін. Сіздерге студенттік жатақхана түрінде әлеуметтік объект салып, кәсіпкерлік әлеуетті іске асыруды ұсынамын. Неге студенттік дейсіз бе? Сұраныс ұсынысты тудыратыны бәрімізге белгілі. Бүгінде елімізде студенттер тұру үшін 70 мыңға жуық орын жай қажет. Бұл мегаполистерден бастап облыстық маңызы бар қалаларға дейінгі еліміздің барлық өңірлеріндегі қажеттілік. Онымен қоса, жақын болашақта Қазақстанды 2000 жылдарда болған бейби-бумның нәтижелері күтілуде. Сондықтан сіздердің әлеуетті тұтынушыларыңыздың нарығы қарқынды өсетін болады. Неге жатақхана? Оның тиімділігі неде? Әрбір студенттің тұрғаны үшін мемлекет 8 жыл бойы жылына 400 мың теңгеге дейін төлейтін болады. Сонымен қатар, сіз тұрғындардан төлемақы ала аласыз және жалдау ақысын өзіңіз белгілейсіз. Қосымша мүмкіндіктер де пайдаланыңыз. Кредиттерді субсидиялау және кепілдендіру, коммерциялық алаңдар құру, жобаларды жер учаскелерімен қамтамасыз ету, қызметтерді тұтыну кепілдігін беру, үлгілік жобалау сметалық құжаттамаларды ұсыну. Бұл процесті табысты, тұрақты және перспективалық бизнес жоба ретінде ауқымды түрде қарауды ұсынамыз. Өйткені ол үшін барлық алғы шарттар бар.